тағамда суып қалмай тұрып мен ортаға алдырайын, құрметті ағайындар. Класстастарды сыртта болса шақырайық, коллективтер сыртта қалып кеткен қонақтар болса шақырайық, туған туыс бауырлар шақырайық. Ал ендеше сіздердің құрметтеріңізге Нұрай ресторанының ұл қыздарының бастауыменен мен ортаға бүгінгі кешіміздің екінші ыстық асы, яғни екінші ауқат, құрметті ағайындар. Қабыл алайық. Екінші келіңіздер. This shit got me high. I can't lie, I'm so fly. Feel I reach and touch the sky. Ain't my dear, be right here. I'm rose like it was real. Goddamn, man, I'm feeling myself. I said I'm feeling myself. Take a step to the right, then one to the left. Got my drink and my two-step, feeling myself. Blue cheese, Louis, I'm so groovy. My life is a movie. Girl, do me. She calls you baby, but she calls me. Құрметті ағайындар, алдарыңызға қойған астан алла отырыңыздар, тойларыңыз құтты болсын, кеш құтты болсын, қуаныш құтты болсын. Арнайлап сіздердің құрметтеріңізге 1-2 минут үзіліс. Астан алла отырыңыздар, терілеріңізді баса отырыңыздар. Одан кейін әрмен қарай бүгінгі кешіміздің, бүгінгі тойымыздың екінші әдемі мақтан бастаймыз, ағайындар. Жалғастырамыз. Той құтты болсын, қуаныш құтты болсын, ас дәмді болсын, ағайындар. 2 минут үзіліс деп арнайлап сіздердің құрметтеріңізге бүгінгі кешіміздің, бүгінгі тойымыздың екінші әдемі мақтастырғанына қош келдіңіздер. Той құтты болсын, қуаныш құтты болсын. Сіздердің құрметтеріңізге осындай әдемі ыстық астан кейін бір әдемі күшті Арна би ансамблі 1001 биші қыздарына кезек берейік. Арна би ансамблі. Давайте, сәл ойналыңдар. Арна би ансамблі. ансамблі, құрмет, қошемет, құрметті ағайын. Арна би ансамблі, той құтты болсын. Рахмет, қыздар. Биден кейін әдемі красавчик тамадамен бастайық, ағайын. Той құтты болсын. Классастар қайда? Классастар, достар, туыстар! Рахмет. Не деген шапалақ мынау. Класстас, достар, той құтты болсын. 86-лар бар ғой. Мен бүгін түсіме кіретін жастар сіздер вообще бар ғой. Той құтты болсын. Қуаныш құтты болсын. Бүгінгі кешіміздің, бүгінгі тойымыздың екінші әдемі ақ дастарханына, бүгінгі тойымыздың екінші бөліміне қош келдіңіздер. Той құтты болсын. Ал енді былай қылайықшы, құрметті ағайын. Рұқсат болса, бүгінгі кештегі той иелері. Ей! Қойсай! Бағана үндемедім ғой, қойсаңдаршы. Е, жаным әшін. Жай, жаймен, жаймен, жаймен. Ал, келесі енді рұқсат болса, бүгінгі кеште той иелері құрмет қошеметпенен ағам мен жеңгемді кәдімгі күшті кәдімгі екеуі басынан бастап үйленіп отқан сияқты бар ғой, екеуі ақ көйлекпен, ана костюм шалбармен, шешеден алған двойкамен деген сияқты ғой. Жаңағы той иелері құрмет қошеметпенен билеп билеп ортаға алдырайық. Той иелері ағам мен жеңгем. Балқадиша емес, балқия, құдаша билейікші, кел бір парқия, бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, балқия, есімім Балқадиша емес, балқия, құдаша билейікші, кел бір парқия, бақытты болуыңа мен гарантия. Рахмет. Вообще бар ғой, той құтты болсын. Көңіл күй қалай? Зор. Зор ма? Көңіл күй қалай? Күшті. Күшті ма? Жақындап тұрсай, жеңше, жақындап. Жақындап тұрсай. Кел. Бүгінгі кештегі той иелері құрмет қошеметпенен осылай даладай дастархан жайып жатқан тойының екінші әдемі күшті ақ дастарханына, бүгінгі тойдың екінші бөліміне қош келдіңіздер тағы да. Енді рұқсат болса, былай қылайық. Бүгінгі тойдың басына да күштілеп, ауқатпен, ауқат не екенін білесіз ба? Тамақ. Не о? Тамақ. Тамақ деген не? Ауқат. Ауқат не десем тамақ дейді, тамақ не десем ауқат дейді. Ну, нормально. Не о? Жейтін тамақ. Жейтін да, ойбай бір қай жақтансыз? Өзексің. Не, местный адам ұқсап өзінше болып тұрсың. Бір осы жерде туылған адам ұқсап өзінше болып тұр, өзінше. Той құтты болсын, нормально, өзіміз ғой. Былай қылайық. Тойдың басын әдемілеп күштеп Нұрай ресторанының екінші әдемі ыстықтағымен бастадық. Одан кейін Арна би ансамблінің биші қыздарымен жалғадық. Енді рұқсат болса, әдемі ақ тілекпен қоштап беретін мен осында отқан барша нағашы бөле жиендерге тілек берсем. Бола ма? Алдынан билеп шығайықшы. Бола ма? Бола ма, жеңге? Осында отқан барша нағашы бөле жиендер асабаның алаңына билеп билеп жібер. Аха! Нағашы бөле жиендер. Күшті билеп жатсыздар. Қалби, не өзінше өтсін, билесің орда. Той құтты болсын. Тұрып алыңыздар. Жаным әшейін, қош келдіңіздер. Келген қадамдарыңызға гүл бітсін, той құтты болсын, қуаныш құтты болсын. Кімнен бастаймыз? Үлкен Бағдат ағам ба? Өзіңіз. Ассалаумағалейкум, кеш жарық қонақтар. Сәкен, туған күнің құтты болсын, 40 жасың. 40-тан Құдай қаласа және бір екі үшеуің бар. Бала шағаң алдында күліп ойнап, осы келін екеуің бірге қол ұстасып жүре беріңдер. Той той қаласын, той құтты болсын. Сәкен, туған күнің құтты болсын. Как говорится, самое главное денсаулық, остальное все купишь. И сол, рахмет дастархан үшін, шақырған үшін да. Ассалаумағалейкум. Да, Сәкен, 40 жасың құтты болсын, денің сау болсын, бала шағаң қызың көріп әрқашан жүре бер. Той деп білейік та әрқашан. Дендерің сау болсын. Бөле, туған күнің құтты болсын, денің сау болсын. Өстіп, бала шағаң қызығын көріп, денің сау болып жүре бер. Қадірменді қонақтар, міне бүгін Сәкен братан, туған күнің құтты болсын. 40-қа толып жатыр екенсің. 40 жас қылышың, 50 жас ердің жасы, 60-тан аттап, 70-ке жетпей, 80-нен секіріп, 90-ға тоқтамай 100-ге жет. Жеңгем екеуің бақытты болыңдар. Осы ұл қыздардың дендерің сау болсын. Бақытты болыңдар. Ассалаумағалейкум бәріне. Сәкен брат, туған күнің құтты болсын. Ауырма, сырқама, күліп ойнап осы жеңгем екеуміз бір жаста қартайыңыздар, кішкентайлардың қызығына тоймаңыздар. Мына шалдар қатарына қош келіпсіздер. Группадан шығатын уақыттарыңыз келіп қалыпты. Рахмет. Шал деме, братан. Кеше ғана 80-нің жартысына келген жоқ па? 40-қа келсе де еркелетіп айтайық енді, 80-нің жартысы десең мәз болып қалады өзі. Нормально. Қартайған емес, әлі жап-жас. Бірақ аға, айтқан тілегіңіз қабыл болсын. Тілектеріңіз қабыл болсын. Той құтты болсын, қуаныш құтты болсын. Әзіл, қалжың, ойын, күлкі, витамин. Бірақ не болса да, братан, қартайғасын десең. Ойнап айтам, ойнап айтам, ойнап айтам. Жаным әшейін. Тағы сөйлейтін кісілер бар ма? Сөйлемеген кісілер қосыла... Қалби, өлә, сен сөйлесей. Ақжігіт, 40 жасың құтты болсын, денің сау болсын, әрқашанда үйлеріңде той болсын, той деп келейік. Ағайын туыстар ауызбіршілігіміз мықты болып, осылай бір-бірімізбен сыйласып жүре берейік. Жақсы күндерің көп болсын. Рахмет. Болды, болды, айтам қазір. Ей, жаным, әшейін, Бағдат ағам қай жерде жүрсе де, қай тойда жүрсе де мені ойлап жүреді. Қазір ішеміз. Жарайды. Былай қылайық. Бір естелікке фото түсіп алайық. Если қалған сөйлемеген кісілер қосыламын дейтін болса, естелікке фото түсіп алайық. Одан кейін мен айтып алайын бірінші. Мен айтып алайын. Бірінші естелікке фото түсіп аламыз. Одан кейін тойларын құттықтаймыз. Одан кейін барып билеп-билеп орнымызға жайғасамыз. Бола ма? Так, келіңіздер. Тойларын құттықтап, сый-сияпат табыстап, ортаға бір күштеп билейік. Той құтты болсын, нағашы бөле жиендер. Басында өскен білген әдемі, ішкі әлемі. Ай, күннен әдемі, айдан әдемі, сендей ару басқа қайда бар еді, қайда бар еді, ай, саған жылап барам, сырақтарам, алаңдама мен ешкімді жалған сүйіп, ұнатпағам, жылатпағам. Саған жылап барам, ұнатпағам. жасамашы ең соңында. Бірақ маған, бірақ маған. Ақырды айтам жүрегіме өзің ғана керек. Саған гүл апарам, сұрақтарам, алаңдама мен ешкімді жалған сүйіп, ұнатпағам, жылатпағам. Ал мен саған гүл апарам, ұнап қалам. Сен сатқынды жасамашы ең соңында. Бірақ маған, бірақ маған. Саған гүл апарам, сұрақтарам, алаңдама мен ешкімді жалған сүйіп, ұнатпағам, жылатпағам. Рахмет. Вообще молодец, күшті. Той құтты болсын, қуаныш құтты болсын, аман болыңыздар. Айтқан тілектеріңіз қабыл болсын. Бағдат аға, Бағдат аға, бағанағын бірге. Аман болыңыздар. Бағдат екеуміз, Бағдат аға екеуміз ғана түсінеміз өз. Ал, жайғасайық, жананайық, кешімізді қарай жалғастырайық. Рұқсат болса, Сәкен аға, келіңіз ортаға. Енді, мына құрметті ағайын, бүгінгі кештегі, бүгінгі тойдағы шын ниетпенен келіп жатқан барша қонақтарымыз бар. Сол қонақтардың ішіндегі самый лучший, самая лучшая сюрприз бар сіз үшін. Дайындалған. Арнайлап осы Сәкен ағамыздың 40 жасына деп дайындалған. Енді айтпай ақ қояйын. Қазір өз қосылған кезде, өзіңіз бүйтіп шыққан кезде өзіңіз білесіз примерно. Шешем кәні? Білмеймін несі? А, осы шешем тығылып темекі шегіп жүрген жоқ па? Ойнап, ойнап айтамын, ойнап айтамын. Шешем ға? Шешем кәні? Сәкеннің әйелі қайда? Сәкен ағамның әйелі. А, ойбай, братан, сен інісісің ғой, иә? Келатыр ма? Шеше, келсей. Ойбай, шеше, тығылып темекі шегіп жүрген жоқсың ба? Ойнап айтамын. Кел, шеше, мына жаққа кел. Мына шешем мен ағамның құрметіне дайындалған сюрприз бар. Е, жеңгем, может, білетін шығар, может, білмейтін шығар, бірақ шын ниетпенен сіздің құрметіңізге, сіздің қуанышыңызға, сіздің туған күніңізге, сіздің двойкаңызге дайындалған сюрприз бар. Құрмет қошеметпенен мен ортаға сюрприз салайын. Маэстро музыка. Мерейлі күн бүгін календарда, қуанар ұл қыздарым. Анамның өнері дастарханда, думанды шаңырағы. Бүгін менің әкемнің туған күні, бүгін менің әкемнің туған күні. Аман жүрші жан әкем анашыммен, мейіріміңмен нұрландырып. Күшті, иә? Рахат, иә? Қыздар, келіңдер. Келіңіздер. Ал. Той құтты болсын, қуаныш құтты болсын. Шын мәнінде келгенде, шын ниетпенен осы Сәкен ағамыздың тойына Ай! Сәкен ағамыздың тойына, Сәкен ағамыз енді осы екі періштенің әкесі, шын ниетпенен әкемізге деп дайындалған әні, дайындаған сюрпризі, негізі ол сюрпризді, иә, ол сюрпризді негізі жеңгем біледі, сосын мен білем, сосын екі қыз біледі, сосын администратор біледі, сосын музыкант біледі, общий бәрі біледі. Братан, ол сен ғана хабарың жоқ, болып қалған бәріміз білеміз оны. Шын ниетпенен осылай әдемілеп ән айтқан, әкеміз аман болсын деп, әкеміздің құрметіне деп дайындаған. Ой, жаным, вообще махаббатың күшті болып отыр ма, әкелік махаббаты. Сен қатысың бар ма негізі? Барсай бір. Семьяңа қосылып тұрсай бір. Вот, міне не деген күшті, иә? Алла түр көзден сақтасын. Әзіл әзілімен, қалжың қалжыңымен, бірақ осындай екі періштені тәрбиелеп, өсіріп отқан осы әкесі мен анасына бір шапалақ соғып жіберіңіздер. Аман болыңыздар. Енді былай қылайықшы. Әке, туған күніңіз құтты болсын, тойларыңыз құтты болсын деп екеуіңіз мына жақтан бастап былай екеуіңіз кезек-кезек құшақтаңыздар, жүгіріп барып. Қыз, ол қыз қонақ деп айтады ғой, құрметті ағайындар. Қыз қонақ өзінің үйінде. Қыз жат жұрттық дейді. Қыз бұйыртса өскенше сен бағасың, өскеннен кейін ата енесі ма, күйеуі ма бағады дейді ғой, білмеймін ғой енді, сөйтіп естимін ғой енді мен. Бірақ не болса да, бірақ әке деп еркелеп екеуіңіз бір әкелеріңізді құттықтап қойсаңыздар. Бүгінгі кештегі Сәкен ағамның екі періштесі, екі қызына бір шапалақ соғып жіберейік. Тойыңыз құтты болсын, әке! Әке өзің ғанасың, тек өзіңмен бақытты ғой анашым, өзі кимей киіндірген баласын, әкеме қошемет соғыңдар. Қорықпайтын қиыншылық қайғынан, тектілік пен тәрбиеге бай қылған, өзі жемей баланы тойдырған. Ай, мамаларыңды да құшақтап қойыңдар. Мамаларыңда қатысы бар ғой, жүр. Маманың аты мама, неғып жылап отырсың? Ой, жыламашы. Мен айтамын, кім, шеше жылама. Вообще күшті енді. Жас шықса тек қуаныштан шықсын. Жыласаңыздар тек қуаныштан жылаңыздар. Аман болыңыздар. Осындай екі періштелеріңіздің қызығын көріп, Алла қаласа өсіріп отырған екі қызының, екі періштесінің, екі арыстанның қызығын көріп, қызды қияға, ұлды ұяға қондырып, бұйыртса екі келінді, екі күйеу балалы болды, Алла нәсіп етсін. Я, ана кейде ренжиді той иелері. Мен қыздарым әлі кішкентай ғой деп, как будто сол кезде күйеуге беріп жіберейін деп отырған адамсың. Мен айтамын ғой, ол ең бастысы ниет. Алла қаласа бұйыртса қыз бәрібір кететін қыз, қыз қонақ. Алла қаласа әлі кішкентай, бірақ бұйыртса өз шеңберіне, өз шеңіне жеткен кезде күйеу балалы болып, тойдың төрінде бағанағы сіздің әкеңіз бен анаңыз құсап, тойдың төрін ашып беруді Алла нәсіп етсін. Сіздер де бұйыртса келінді боласыздар, күйеу балалы боласыздар. Шеше, ей жан, вообще сен қартайғанын елестете алмаймын бар ғой, вообще бар ғой. Ағам, вообще қайната деуге қимаймын ше бар ғой. Әліге дейін өстіп шашың ағарып жүре берші, братан. Нормально. Ал той құтты болсын, қуаныш құтты болсын. Бүгінгі кештегі шын ниетпенен ән айтқан екі періштеге бір шапалақ соғып қояйық. Аман болыңыздар, қыздар. Рахмет, кәм күшті. Братан, сенің әйелің бар, сразу айтам. Әйелің бар, бағанадан бері айтып отырмын ғой саған. Стоп. Тура осылай. Тып тыныш отырамыз. Ішесіз, ойбай, кім күтпейді, ана қыз бар ғой, вообще бар ғой. Өз өзімен айтады. С новым годом болып жатсың ғой сен, кім болсын. Так, былай қыламыз. Енді қазір ледқа кезек-кезек сұрақ қояды. Кім сол сұраққа жауабына сәйкес келеді, сол ортаға бірден-бірден келеді. Келесіз қой. Тек бір-бір адамнан, бір-бір адамнан. 1, 2, 3, 4, 5, 6 столдан сіздерген көрінбеуі мүмкін, бірақ кішкене мына жаққа ағалар жылжап отырып мына жақты қарасаңыздар болады. Мынау қазіргі тілмен айтқанда лед, ауылдың тілімен айтқанда дәу телевизорға қараймыз. Келесіз қой, а? Так, бірінші сұрақ. Бір адам, бір адам. Бір адам келсін ортаға. Ақ көйлек киген, көк көйлек киген құрбыларым да бар. Ақ дәулет деген, бір дәулет деген кластастарым да бар. Алтсанан. Бір адам. Бір адам, кел, кел. Кім? Вообще жалмаңдамашы, вообще жалмаңдамашы. Так, бір адам шықты. Кім? Айғаным, кластас. Кластас. Иә. Молодцы, вообще. Азаннан бері айтып жатырмын саған. Азаннан деген той сағат 7-де бастадық қой. Келесі сұрақ. Прическасы ең әдемі бір еркек. Кім? Стоп! Братан, ана... Кім? Бара беріңіз. Вы прическа мықты емес қой сен. Алба жұлба, алба жұлба деп қой, әдемі. Так, келесі сұрақ. Аяғының размері 45-ші размер бір адам. Кім? Аяғын көрейінші бір адам. 42. Братан, 45 дедім, братан. 2, 3 жетпейді екен, братан. Кел, братан, билеп кел. А, бір өлең. Болды. Келіңіз, братан. Ей, жан, машина ритмға түсе алмайды екен саға, иә? 45. Көрейік, көрейік. Қой, братан, сен нең бар, мен көрейін да. 44 қой. 44 қой мынау. Е, 45 қой, братан. Бля, действительно, 45 екен. Братан, сіздікі анау. 9 класстың баласының аяқ киімі болып қалды, братан. Так, келесі сұрақ. Ең жас қызметкер. Стоп! Ең жас қызметкер кім? Маэстро музыка кім? Так, стоп! Атыңыз? Нұртілеу. Сіздің атыңыз? Рустем. Нешедесің? 17. Сіз? 42. 42. 42. Следующий вопрос у нас. Билейтін бір адам. Билейтін бір адам. Стоп. Стоп. Ай! Екеуің вообще нервқа тимеңдерші. Басқа билейтін бір адам. Билетке жібер. Малды жалмаң-жалмаң еткізбе. Бара бер. Так, келесі сұрақ қандай? Келесі музыка билейтін бір адам. Ерке, отшы. Ерке, Ерке, пожалуйста, отшы. Ерке, отшы. Кім бар? Музыка. Келіңіз, братан. Ай, жібер. Ахай! Әлі! Үй! Жібер! Әні! Шашың бұйра болып күшті билейсің. Стоп! Ішінен өлең айтып билеп жатсың ба? Ха? Жоқ дейді, сіз ше? Қыз өрті айтып жатырмын ғой. Келіңіз. Музыкасы билейтін бір адам деді, мына кісі шықты. Давай. Пока. Следующий вопрос у нас. Жүгіріп келген бір адам. Коллектив. Стоп. Жүгіріп келген бір адам. Бір, екі, үш. Стоп. А, жүгірсеңдерші. Жүгірсең. Давай, братан. Қуанышың ұзаққа созылмады, братан. Келесі сұрақ. Ән айта алатын бір адам. Ана дауыстан кейін вообще өлең айтпа. Кім ән айта алатын? Кім, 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 кім? Кел, коллектив, маэстро, музыка жібер. Емес балқия, құдаша билейікші, кел бір партия, бақытты болуыңа мен гарантия. С Новым годом, садитесь. Атыңыз? Еркебұлан. Коллектив? Транзираның класстасым. Класстас? Қайдан келдік? Рахаттан. Қарағанды. Ән айта алатын бір адам. Давайте. Алтайдың ар жағынан келген ару, жалт етіп қарағаннан емге дәру. Мөп мөлдір жанарыңдай, жазидар жамалыңдай, еріксіз қалқам саған ән арнадым. Мөп мөлдір жанарыңдай, жазидар жамалыңдай, еріксіз қалқам саған ән арнадым. Қалай айтты? Бұл кісі жеңгем, тұра беріңіз, тұра беріңіз. Бұл кісі жеңгемнің жалғыз классасы ма? Жалғыз классасы, құрметті ағайын. Шапалақ ұрып қояйық. Ең қайда Ақбозат? Білмеймін. Білмеймін. Әйелің екеуің араласпайсыңдар ма, брат? Шақырып алсай қасыңа. Так, бүгінгі тойдағы кеңес. Бүгінгі тойдағы менің аппақ жеңешемнің классасы ағам жеңімпаз, құрметті ағайындар. Әнді де әнін айтып берді. Стоп. Әнді де әнін айтып берді. Билеп шықты дедім, билеп шықты. Сол. Ал, мына бүгінгі тойдағы Тефаль, жоқ, Тефаль емес. Мынандай осындай әдемі, күшті сыйлық сізге. Классасыңыз ба? Кесі? Неше жыл оқыдыңыздар? 9 жыл оқыдым. Танисыз ба негізі? Қандай класс? Бірге оқығанбыз. Точно? Классасыңыздың мінезі қандай? Жақсы. Жақсы ма? Нормально ма? Нормально. Билей ала ма? Билейді. Классасыңыздың әйелімен келді ма, или өзі келді ма? Әйелімен. Қайда әйелі? Отыр жан. Аты кім? Ұлбосын. Ұлбосын, тұрып қойыңызшы. Рахмет. Жеңге, Ұлбосын жеңге. Ана кісі жігітіңіз ба? Неше жыл болды отауысқандарыңызға? 15 жыл ма? Ағам айтып қойыңыз. Өлең айтасың ба десе, ә деп айтсын. Ойнап айтам, ойнап айтам. Бақытты болыңыздар, баянды болыңыздар. Бүгінгі кештегі мен жеңгемнің класстастарының ішінен екеуі ақ па, біреуі ақ па? Бір өзі әйелімен келген, құрметті ағайын. Шапалақ ұрып қояйық. Класстас аман болыңыз. Так, билей алатын үш жігіт жаңа ойынға шықпаған. Билей алатын үш жігіт, билей алатын үш қыз. Бағана Айғаным ба? Ана түрде отыр, Жалмауыздың аты. Жалмауыз деппін ғой. Анау шашын анда не қылып тұрған, сол ма? Үш қыз, үш жігіт. Аға айтып отыр екен. Кезек, кезек. Болды, қазір шығарамын аға. Мына кісіні шақырыңызшы бірінші. Так, кім? Еркін. Еркін аға, билеп келіңізші, Еркін аға. You said no, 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 I said no, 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 no. You say take me home, I said no, Perignon. You said no, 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 I said no, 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 no. No, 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 no. Негізі бір-бірлеріңіздің еркек екендеріңізді білесіздер ма? Кайфпен билеп жатсыздар ғой екеуіңіз. Ереке, Ерекенің қасына Ерекең сияқты билей алатын. Лучший. Азамат! Билеп қойшы, братан. Азеке әдемі. Одан кейін үшінші. Бауыржан. Бауыржан, коллектив. Бәке. Бәке. Мә, Бәке бағана сізден бата алып ек қой. Тұрып алыңыз аға. Үш жігіт, нормально. Енді үш қыз керек. Жалмаңдап тұрған. Бағана көрді ана. Құланды құлан екен деп ішпей отқан. Айғаным. Айғаным! Кел! Айғаным, билеп билеп. Открываю двери без ключа. Налетели как саранча. Стал богаче даже богача. Стоп! Тұрай. Nima bu? Менікі мынау бірақ деген ешке. Ей. Қана қор. Шал. Шынды, иә? Тура осылай билей алатын кәдімгідей. Айғаным сияқты. Іші қуып кететін. Ботагөз. Ботагөз! Шеше, Ботагөз! Кел, билеп келеміз, жібер. What you gonna do with all that junk inside your trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk. Ереке, жеңшем зай деп отыр ғой. Ішінен зайдың ар жағын боқтап отыр. А? Нервыма тимеңдерші, баршы бір. Өзім айтам қазір. Үшінші, давайте сіздің туыстарыңыздан. Билей алатын до конца рул деп тұрған. Айнұрда нең бар, братан? Бауырым Айнұр. Айнұр! Бауырым, жібер! Қыр гүліндей боп жайнаған, бұлбұл құстардай сайраған, қуанып жатыр дәл бүгін, ағайын туыс айналған. Осы тойда ән салып, ойната күл. Кетші. Ботамен бар ғой, мынадан шанс болмады да, Айнұр шығарып алғансың. Шеше. Шеше. Ерекең танисың ба? Танимын. Кім? Күйеуім. Қой деп айтпайсың ба вообще? Жоқ, айтпайды жаным вообще. Так. Мына қошқардың егесі жоқ қой. Бұның егесі жоқ. Так, былай қоямыз. Енді ағам мен жеңгем екеуі таңдап шығарып берді. Енді өз еркісімен бір қыз керек. Билейтін, до конца шашын жұлып тастайтын. Өз еркісімен. 1, 2, 5-ке дейін санаймын. 1, 2, 3, маэстро, жібер. Стоп. Мен өзім билеймін. Күтіп алайын да өзім. Басынан. Басынан шығыңыз, тәте. Ал, жібер. Çalçalay saz çalçalay, çalgıcı zor çalçalay. Oynamağan kal. Болды. Иә, мен билемеймін ғой. Так, жігіт ағам осы жерде бар ма? Иә. Кім? Сейтжан. Билемейсің ба? Билей берсін ба? Жоқ, мына кісі билей берсін ба, жеңгем? Точно? Билет, билет, тойдан кейін мен билет жүрме, братан. Мен қатысым жоқ, братан. Өзі шықты. Так, осы кісіге против, давай, жастардан. Інілерінен болсын, ағаларынан болсын. Кім бар? Кім? Жаник, Жаник. Ой, билеп келші, братан, билеп келші. Стоп! Ойла, братан. О, заманауи өлеңге тавра көтерші айырып жүрсің ғой, братан. Заманауи билесей, братан. Ал, жібер, Жәке. Его пацаны висят, стил Джитсу 3, дом 50. Мои братья все летают, нет гуся. С утра ожидают, чё по новостям. Мне Саня отправляет бабки по частям. Стил. Параң ана кісі ғой. Сонымен билесің, брат, кеңес. Так, ей, жан, мәз отырсың, аға бар ғой. Вообще бар ғой. Бар. Спонсор? Спонсор бірінші орынға Коллектив. А, құрметті ағайын, көрмей отырған кісілер, бірінші орынға Ақмай. Бірінші орынға Ақмай. Екінші орынға бізде күріш, плов. Үшінші орынға сковородка, құрметті ағайын. Келістік қой. Бірінші музыка мен кезек-кезек шығарам, кезек-кезек билейсіздер. Келістік қой. Бағана әркім өзі күтіп алған парасын қасына алып тұрып алсын. Ай. Так. Стоп. Әркім өзінің парасын Ат қоюға болмай ма параға? Ә. Аға. Шешем ұялып отыр. Шешем ба? Шешем бар ма? Иә, бар. Аты кім? Аты кім еді қане? Ә, шешем аты кім? Аты кім? Ә, сіздің әйеліңіздің аты кім? Айгүл. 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 Орнынан тұршы, орнынан тұршы, Айгүл. Шақырып алшы. Мынау, мынау, мынау не жүрсің, мынау, мынау, мынау не жүрсің, мынау? Айгүл, шақырып алшы. Шешім шақырып отыр. Так, былай қыламыз. Бір команда, екі команда билей аласыздар екеуіңіз. Бір-бірін танисыздар ма? Так, билей аласыздар ғой. А, келін мен қайнаға болып қалып маған ренжіп жүрмеңіздер. Нормально ғой? Сіздерге бәрібір ғой? Нормально. Так, 1, 2, 3, 4 команда, бір-бір атау. Команданың аты? Мира 39. А классы. 9-шы А классы. А? 9 А. Ей, вообще, бро. Кетші. 9 А ма? Иә, 9 А. 9 А. Коллектив. Коллектив. Нағашы. Нағашылар ма, туысқандар ма? Қайсы? Рахат. Рахат. Қызылқұдық. Қызылқұдық. Екінді бұлақ деген сияқты ғой, братан, иә? Так, ойын шарты былай, братан. Бірінші казахский, екінші узбекский, үшінші мен өзім айтамын. Билей алмаған адам сразу давай пока. Келістік қой. Так, бірінші казахский танец бастайтын, давайте сіздер бастаңыздар. Коллектив, маэстро, музыка. Жақсы сұлу қыздар ай, неге сұлусыздар ай, өздеріңсіз жан. Мына жүрісіңмен бірінші орын алмайсың сен. Мына кісі күшті билеп жатыр, сіз билесеңізші. А? Алады? Так, следующий, казахский танец. Тоғызда соңында. Тоғыз класста соңында. Шешесімен қайнысы жібер ал. Балқиша емес балқия, құдаша билейікші кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, балқия, есімің балға. Ойбай, шешеңмен билей алмай жүргенсің да, братан, иә? Айт, бірінші орынсың, братан, уже. Ереке. С детства жеңешелер. С детства дейді. Ой, өлім, ұят-ай, бұл жерде айтпайды ғой оны. Ал, келесі бізде команда Рахат. Кайф, давайте. Қызық екенсің, қызық екенсің, мен қызығып жүрсем бұзық екенсің. Қызық болсаң да, бұзық болсаң да, сұлулардың жан. Қаласыздар, нормально. Следующий. Кім? Рахмет. Вообще, сендердің кайфтарың қай жерде екенін қаяқтан білемін мен? Ал, жібер. Маэстро, музыка. Жібер. Кайфтарың бітті ма? Бірінші орын. Бірінші орын. Екеуің, екі команда, екінші орынсыздар, пока что үшінші орын, ренжімеңіздер. Уже әлі екі сайыс бар. Екінші сайыс уже узбекский танец. Узбекский танецте уже шығып бастайды командалар. Бір команда немесе екі команда сразу давай пока. Келістік қой. Ай, кім? Ай. Нең бар салфеткіде? Кім сен? Уайымдамай ақ қой, тоғызда соңынан шығасың, заправка, екі рет заправка үлгересің. Так, узбекский танец бастайтын Ey жаным, коллектив, жібер. Qachongacha zor etasan sen meni nozli gulim, Ko'zimga boqmay o'tasan yondirib oshiq dilim. Visolingdan umid qilib borar bo'lsam yoningga, Nozli gulim noz qilasan jafo qilib jonimga. Visolingdan umid qilib borar bo'lsam yoningga, Nozli gulim noz qilasan jafo qilib jonimga. Nima bu? Аға, той құтты болсын. Той құтты болсын. Вообще, ана кісі еркекпен сіз өз өзіңізбен билеп кеттіңіз ғой. Ойбай! А? Мыналарды лақтырып тұрмын, не ол? Шығып кетті ғой кісілер. Не ол, неге? Билей алмай қалды ғой. Так, бірінші орынға 5000 теңге, менің ағамның күйеу баласының атынан дейді. Қай күйеу баласы? Сіз бе, атыңыз кім? Нұрсұлтан күйеу баласы атынан 5000 теңге құрметтен шапалақ ұрып қояйық. Ай, қойшы. Так, следующий у нас узбекский танец. Сіздер, кеттік, жібер. Moqina.net taqdim etadi. Sazın çalın, çalın çalın, sazın çalın, oynap kalın, sazın çalın, çalın çalın, sazın çalın, oynap kalın. Стоп. Үйіңе барайын, ағам екеуің күшті билейсіңдер бір. Давайте. Так. Ойбай, аға. Так, следующий, былай қылайық. Сіздерді узбекский билетпей ақ қояйын. Сразу финал. Бірінші орынмен майға талас. Кім айтты өзбекше? Айтып отыр ғой, 5000 теңгемен майға талас. Братан, сковородка вообще керек емес қой, братан. Әйелі сковородка керек. Әйелі сковородка дейді. Енді сковородка жоқ па, а? Так, былай, аға. Бірінші орынға 5000 теңгемен сковородка. Міне. Екінші орынға макарон кетіп қалды. Қойшы, қойшы. Тұра бер. Тәте, былай қылайық. Екінші орын, бірінші орынға сковородкамен 5000 теңге. Екінші орынға күріш. Мен, я білем ғой, просто. Я білем, да. Жоқ. На, рұқсат болса, мен өзім сценарийімді ойнатайыншы, я? Тамада мен ғой, я? Пожалуйста, ана ағам мен жеңгем мен алып отыр ғой тамадағы інім, қайным деп. Мен ойнатайыншы, пожалуйста. Шешіндіргейші. Қой, өш, братан. Так, былай қылайық. Соңғы жасанский танец. Жасанский танец. Зарубежный танец. Бірінші бастайтын, давайте. Кім? Тоғыза, маэстро, му, за. Стоп. Жоқ, узбекский уже екінші болып кетті. Узбекский таңдашы. Басымда кепка, үстімде. Узбекский танец, тоғыза. Жоқ, до того үйде сковородка жоқ па сонда? Сковородка жоқ па үйде? Жоқ. Жоқ? Сковородка алған 5000 теңге маған. Ойбай, екі бөліп алған ба уже? Нормально. Азат, мыналар армандап тұр ғой ананы, иә? Көріп жіберсеңізші, ал, Ереке. Шеше шық. Біздер билемейміз. Узбекский танец, жібер. Bir marata güldür güldür. Çek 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 çek. Qizil gullar terib berdi menga jaqin. Chek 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 chek. Lolalarni terib berdi daladagi. Chek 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 chek. Qizil gullar terib berdi menga jaqin. Chek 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 chek. Lolalarni terib berdi daladagi. Не бар? Бесіңді өйстіп ұтады. А? Ке, братан. Ке. Узбекский танец, жібер. Екі команда бірге. Çıkasın karada, yakla beni arada, yüreklerim karada, parada. Başkalara karama, sen adını sorama, sepme tuzun yarama, yarama. Gülüm bahar yazda gelir, keyfiyetin sazda gelir, menin kebi nazda gelir yanıma. Mazlı hayat banda gelir, istese bir anda gelir, tenge ahır canda gelir canıma. Gülüm bahar yazda gelir, keyfiyetin sazda gelir. Екі қызы білмей, екеуіңе қатты сковородка керек ау, а? Вообще, молодец. Басқасын білмеймін, ар жақта біреу дайындалып. Аға, ма. Братан, аға, шық. Енді екі қыз, жеңге және тоғыза. Тұрып. А, классас және бауыры, а, бауыры жеңгемнің. Маэстро, музыка. Ал. Стоп. Да, кәдімгі бір бірлерінің шаштарын жұлуға сәл қалдыңдар екеуің ше. Нормально. Келіңіз, жеңге. Кім, мынаның қасына барыңыз. Так. Кім? Сәкеннің әйелінің күйеуі қайда? Сәкеннің әйелінің күйеуі. Где он вообще? Сәкен! Стоп, а? Аш келем. Сен кімсің? Нұрсұлтан. Шығарып кел бір. Сәкеннің әйелінің күйеуі. Кел. Келсей, братан, аға. А, шаш жұлысып жатырық біздер. Кім? Сәкеннің әйелінің күйеуінің әйелі, кел. Аға. Кімге бірінші орын? Көрмей қалдым деп нервқа тиме бірақ. Нервқа тиме. Сразу. Салып жібергенің не? А? Дауыс, дауыс, дауыс. Так. Так. Аға. Шыққан жоқ па Айнұрмен, ә? Аға, кеңіз. Шеше. Кімге бірінші орын? Кім? Халық шешсін да? Кім? Дауыс шешесін. Дауыс. Так, 9-а сіздер Қызылқұдық елде жоқ ат тауып, аға. Так, Қызылқұдық қалай биледі? Стоп! О, билет өлең емес, братан. Отбивка ғой әшейін. Отбивка ғой, братан. Тұра беріңіз, тұра беріңіз. Следующий 9-а! Сәкен, сен бүгін кетіп қаласың ау сен далаға. Әй, мына баланы ұрып, барусаңға жібер. Әпке, братан. Так, стоп! Қазір кім? Давай. Эй, кім? Эй, заправка! Қазір Сәкен ағам сұрақ қоямын дейді. Еке, Ереке. Ереке! Сәкен ағам сұрақ қояды. Кім жауап береді, соған 5000 теңге емес сковородка бірінші орын. Так, стоп. Біздің машинаның нөмірі қандай? Сәкен ағамның машинасының нөмірі қандай? 1 2 3. 844 бірдеңе шығар. 844. Айтты ғой ана жақта 841 деді ма, бір бәле деп жатқан. Өзің мнениеңді айтсай. Өзің мнениеңді айт. Өзің мнениеңді айт. Ей, 044 қой. 044. 844. Иә, 800 деп әдейі айттым да, аналар жаңылысып қалсын дедім. Негізі 044. Кімдікі дұрыс? 044 или 844? Еркіндікі дұрыс. Ренжімеңіздер. Еркін ағанікі дұрыс. 044 шапалақ қояйық. 5000. Тағы ойнатпай жүріп алып алайықшы аны. Nima bu? Болды, барар. Жоқ, болды, братан. Болды, ренжімеңіз, Ереке, бара беріңіз. Жеңге, бара беріңіз. Так, все, екеуіңіз тұрыңыздар. Кім қада? А, кел. Айға. Айған, кел. Кел, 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 кел. Бом деге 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 бong деге бong. Стоп. Не о? Я за нее. За нее емес, он, она, он вообще сам пришел. А? Она не в духе. Кел, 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 Айған. Спонсор. Бом деге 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 бong деге bong. Ты этот сам с такси иди, там садись. Он, она сам. Айған, Айған. 5000 теңге бар Нұрекең атынан. Енді бұл кісі шын ниетпен қатысты деген ақ тілегімен бірінші орын Айған, ма, шалмаң, шалмаң кісі болсын. Жанарымды кескінде бейнеңді қиялдадым жанар. Стоп! Сосын Ақмай. Ақмай. Тоғыза. Құрмет, қошемет, шапалақ ұрып қояйық. Стоп! Мына кісіге бер, братан. А? Маймен кіргенде, братан, өзің... Болды ма, от души ма? Так, Азекең мен Айғаным, шапалақ ұрып қояйық. Самый лучший гран-при. Стоп! Айғаным, болды ма? Түн ұйқың тыныш бола ма? Баршы. Гран-при ғой бұл кісілер. Ойбай, Айғаным кәдімгі ұялғаныңнан бермеді, шынымен бердің ба? Вот смотрите. Стоп. Смотрите, класстастар қандай жомарт кісілер, да? Айғаным 15 мыңды мына кісіге берді. Еще Ақмай ма? Да? Масло, да? Масло это, ну, блин, смело, 9 А, так что рулит. Стоп! Эй, кім? Эй, эй! Ма, Айжан, ма, Типал, осы ғой арманың, иә? Типал, ал. Той құтты болсын. Келесі әдемі ақ тілекті бүгінгі кештегі танцор дисколарға бір шапалақ соғып жіберейік. Қызылқұдық пен Қызылқұдық, сосын Тоғыза шапалақ соғып жіберейік. Ал, Руса. Оған, братан, өзің айтпаса, мені тыңдамайды, братан, бұл кісілер. Келесі әдемі ақ тілекті осында отырған барша әдемі ақ көңілден кейін, әдемі биден кейін келесі әдемі ақ тілек. Сәкен ағам, Танзира жеңгемді бөліп жармаймыз. Барша коллективтер, класстастар. Келіңіздер Асабаның алаңына әдемі әнменен, бименен. Және де, рахмет, Шахтинсктан келіп отқан достары бар екен, құрметті ағайындар. Келіңіздер ортаға. Маэстро музыка. Ақтауда, Ақтауда, Ақтауда татиды досымды мақтауға. Жаңа мен айттым, ағам, жеңгемді бөлмеймін. Бүкіл класстастар, достар, Шахтинскіден келген достар, коллективтер, келіңіздер ортаға, биге. Ақтауға бір күн барармын, досымның көңілін табармын. Бірге өткен күндерді қуанып еске ал. Болды. Бір минут. Рахмет. Той құтты болсын. Класстастар, достар, коллективтер, Шахтинскіден келген достар, және де жеңгемнің жалғыз класстастары, қош келдіңіздер. Келген қадамдарыңызды гүліп өтсе, енді былай қылайық. Жоқ, күрішші өзім. Кімнен бастаймыз? Былай қылайықшы. Класстастар, соны түйін жасайық. Асықпаймын. Бірінші, сонау шын ниетпенен кірген жеңгемнің класстастарын бастайық. Одан Шахтинскіден келген кім? Сіздер ма? Сіздер жалғайсыздар. Ал, өзіңіз. Мына жақ коллектив па? Кім бастайды? Давайте. Ассалаумағалейкум. Ал, Сәкенжан, міне бүгінгі тойың құтты болсын, өмірің ұзақ болсын, міне келінмен бірге бақытты бол, осы өсіріп атқан балдарыңның қызығын көріп, әрдайым жүзіңнен күлкі айырылмасын. Отбасыңа амандық тілеймін, жұмысыңа табыс тілеймін. Денің сау болсын. Құтты болсын. Ал, ассалаумағалейкум. Тойға келген көпшілік қауым. Сәкен бауырым, мына 40 жас мерейтойың құтты болсын. Денсаулығың мықты болсын. Өзіңе тек қана денсаулық тілеймін. Ешқашан ауырма. Осы семьяңда бақытты бол. Балалардың қызығын көре бер. Біз ортақ бола берейік сол әрбір қуанышына. Тек қана тойда кездесе берейік. Тек қана жақсылық тілеймін сендерге. Аманшылық болсын. Зәке, туған күніңмен, жасыңа жас қосылсын, тағы да плюс 40 өмір сүр, 80-ге дейін жет. Жеңге екеулеріңіз бақытты өмір сүріп, бала шағаң қызығын көріп, жұмыста только табыс, карьерный рост и двойкаңыз толмасын. Ал Сәке, туған күніңіз құтты болсын. Мына 40 жас мейрам тойыңыз құтты болсын. Осындай достарыңыз көп болсын. Осындай ақ дастарханда жиналып күліп ойнап жүре беріңіздер. Бәрілеріңізге денсаулық, мол бақыт тілеймін. Әсіресе бақытты болыңыздар сіздер. Достарыңыз көп болсын. Сәкен, Танзира, құтты болсын 40 жасың. Бала шағаң рахатын көр. Той, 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 той деп келейік та осы жанұяға. 87-нің атынан азғантай сыйлығымыз бар. Так, қол жаза берейік, қол жаза берейік. Аумин, аумин. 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 Қалби, аумин. Аумин. Дастарханның берекесін берсін, үй ішіне амандығын берсін. Аумин. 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 Дастарханның берекесін берсін. Үй ішіне амандығын берсін. Еліміз қол жазыңдаршы. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Басымызға амандық, денімізге саулық берсін. Бүгінгі той тойға ұласып, жаңа тілек тыңдамай, фотоға түскен кісілердің фотосы өсіп кетсін. Аумин. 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 Ал, әрмен қарай. Ереке, өзіңіз. Болсаңдар, тапсырып кете беріңдер. Біздер отыр етпіз. Қой, не дейміз, мына Сәкен. Класстас бір жағын нағашы ғой. 40 жасың құтты болсын. Денің сау болсын. Әрдайым отбасыңда бала шағаңмен бақытты бол. Бір жағынан құрдас болады, бір жағынан жеңге болады ғой енді. Я, екеуің бақытты болыңдар. Мына өсіріп отқан екі ұлыңның, екі қызыңның қызығын екеуің бірге көру нәсіп етсін. Біздер сендер сынап келген жоқпыз, сыйлап келдік. Я, Аллаға мың да бір шүкір. Биыл біздер 40 жас тойлап жатырық. Келесі жылы құда сый бірдеңе дегендер болады біздерде да. Сол үшін ұрып жатырық биыл. Я, деніміз сау болсын. Я, сенің отбасыңа әрдайым біз той деп келейік. Ата-анаң аман болсын, бауырларың аман болсын. Я, ұрпағыңмен мың жаса шеш, бауырым. Я, сол үшін бақытты болыңдар. Кеш жарық, құрметті қонақтар. Сәкен, Танзи, бүгінгі тойларың құтты болсын, той тойға ұласа берсін. Сәкен, сен мына 40 жасыңда саған тілейтінім осы 40 жасың 40 жақсылықпен келсін. Әрдайым үйіңде той болсын, балапандарың қызығын көре беріңдер. Әрдайым өсіп жандарыңа жақсы адамдарды, жақындарыңды жинап, осындай тойлар бола берсін, осындай той бізге де жұғысты болсын. Ассалаумағалейкум, баршаға. Сәкен, туған күн құтты болсын, жақсы жас қосыла берсін, үйінде той бола берсін да, өсіп бәріміз де жинала берейік. Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар, торсүйіс қауым. Мына бүгін кештің себепшісі классасым Сәкеннің 40 жасы екен. Дауысым классасым, туған күнің құтты болсын, денің сау болсын, өмір жасың ұзақ болсын. Не дейміз, аңсаған армандарыңа жете бер. Мына өсіріп отқан ұл қыздарың қызығына тоймай, Танзира екеуің бір жасты қартайып ойнап күліп жүре беріңдер. Не дейміз, мына барлықтарыңызға осы той жұғысты болсын, үйлеріңізде той болсын. Сен қызы өсіріп отырсың, мен ұлы өсіріп отырсың, екеумізге құдалық бұйырсын. Мына класстастар атына азғантай сыйлығымыз бар, соны тапсыруға рет етіңіздер. Құда болып атсыңдар ма? А? Кіммен? Нәсіп, Құдай қаласа. Құдасы кім? Жанем, Жанем, құда болғысы келеді өзі. Жанем, кел. Кімсіз, класстас? Иә, иә. Неше жылдан бері? 9 жыл оқығанбыз. Бірге? Бірге. Танисыздар? Конечно. Жеңгем осында ма? Осында. Қайда? Құдағи, кел. Кел. Жоқ, кім кімге құда түсіп отыр? Мен түсіп жатырмын ғой, енді ол менде бар ғой. Ал, құрметті ағайындар, сенсация. Бүгінгі тойда, бүгінгі қуанышта досының 40 жас мерейтойында досының қызын қолын сұрап отыр. Не дейді екен? Я дей ме екен, жоқ дей ме екен? Енді балдардың өзіне. Бұйырғаны? Ойбай, бүгін алып кететін адам ұқсап, не өзінше болып отырсыңдар? Қайда әлі ойнап айтып отыр? Кел, келіңіз аға, келіңіз жеңге. Той құтты болсын. Бәрі ниет. Бұл ағаларына өз шын ниеттерін осы уақытқа дейін ішіне сақтап-сақтап келіп, мүмкін тойда ішкен екі айтып отқан шығар, білмеймін ғой енді. Ал, не болса да, сол. Құда. Құдалық мыңжылдық болсын. Көтерейік қане достар махаббат үшін. Стоп! Сен қызыңнан, сен ұлыңнан сұра бар. Аласыңдар ма, боласыңдар ма, сұрап алыңдар бірінші. Сұрақ қойған уже. А? Сұрақ қойған. А? Сұрақ қойған. Бүкіл семьяда өсекте хабарыңыз бар екен да, аға? Басталды. Стоп! Біреу манго, біреу горилла ішіп қойған. Вообще аға бар ғой, күшті. Бар әйелдің қасына, братан, неғып тұрсың? Барыңдар. Не болса да, братан, жеңге, аға жеңге. Аға жеңге, не болса да. Күшті. Лайк бастым. Ал, не болса да, ұл болсын, қызы болсын, кім қыз беріп жатыр, кім қыз алып жатыр. Бұйыртса құда болсаңыздар, ешкім емес қой. Бөтен емес, сырттан емес. Танымай бір тастағанда болып жатқан жоқсыздар. Қаншама жылдан бері бірге оқып жатсыздар. Сіздер қыз беріңіздер, сіздер ұл беріңіздер. Сіздердің ұзатуларыңызды мен басқарайын, сіздердің үйлену тойларыңызды мен басқаратын шығармын, иә? Зато маған ақша ғой. Ал, әрмен қарай. Кім? Бірден ба? Ал. Айтады ғой, жаңа юбканың ауы жоқ, тамаданың сауы жоқ деп. Мына тамада жігіт деген молодец. 9 ай 10 күн толғайды десең. Иә, кеш жарық тойға жолған, жиналған қауым. Сәкен, Танзира, мына жас тойларың құтты болсын. Тойларың тойға ұласа берсін. Иә, Сәкенжан, мынау айтылып жатқан барлық тілектерінің барлығы Алланың құлағына шалынсын. Енді қалжыңдасып та жатып жатыр, шын тілектерін де айтып жатыр барлығы. Денің сау болсын, өмірің ұзақ болсын. Иә, мынау класстастарының шағын ғана шумақпен жеткізейін. Жақсылықтар жақсылыққа жалғасып, кете берсін армандарың алғасып. Туған күнде біз өзіңе тілейміз, ұзақ өмір, зор денсаулық, мол бақыт дейміз. Иә, класстастары артынан азғантай сыйлығымыз бар. Вообще, юбканың ауы жоқ дей ма? Адам нервына тиіп. Тамаданың сауы жоқ дей ма? Пьяный базар, не базар? Кел. Адам, тойдан кейін сөйлесем сенімен. Вообще, тәте, білемін ғой сізді. Жаным ашын, аман болыңыз. Әзілдейсіз, ойнап айтасыз, ойнап айтсаңыз да, ойындағын айтасыз, адам нервына тиіп дейсіз. Аман болыңыз, тәте. Тойда қызметтеміз. Шын ниетпен. Ал, өзіңіз. На русском говорите. Ал, құрметті қонақтар, барлықтарың келгендеріңізге көп рахмет. Сәкен, Танзира, ең бірінші шын жүрекпен сіздерді жақсы көреміз. Сендерге шаңырақтарың биік болсын. Отбасыларыңа тек қана бақыт, береке әкелсін. Бала шағаларың қызығын көріңдер, қыздарың өте әдемі. Көз тимесін. Очень красивые девочки. Танзира, сен өте керемет жансың. Сәкенді әрқашанда қолдайтын жансың. Біз өте қуаныштымыз. Осындай класстасымыз барына қуанамыз. Сәкен енді кішкентайынан білеміз ғой енді. Танзираны осы енді тойларда кездесеміз. Бірақ өте керемет адамсың, өте керемет келінсің, әйелсің. Саған тек қана әйел бақытын тілеймін. Сәкен сені әрқашанда қолдасын. Біз сіздерді әрқашанда қолдаймыз. Мы не только одноклассники, мы душа, мы родные. Өйткені бізде Зарашанда туып өскен жеріміз. Қазақстанға көшіп келсек те, бірақ қанымыз сол жақта. Так что мы родные, мы вас любим. Вы как наша брат и сестра дейді ғой. Сол сонау Астанадан енді келіп жатырмыз, Сәкенді құрметтеп келе жатырмыз, Танзираны құрметтеп келе жатырмыз. Сіздерге тек қана шынайы бақыт. Вот честно, только любви и все. Рахмет. Сәкен, Иса Финляндиядан саған сыйлық жіберді. Өте сені жақсы көреді. Иса көп-көп сәлем айтты. Ол Финляндияда болғаннан кейін саған, енді білесің ғой, сыйластығы өте мол. Ақмарал Алматыдан саған хабар жіберді. Сені бәрі сыйлайды, Сәкен. Ты не думай, что мы тебя забыли, мы тебя любим. Рахмет. Аға, класста кім старшысы болды? Келді ма? Жоқ, келген жоқ. Мұғалім ше? Бар ма негізі мұғалім? Бар, бар, бар. Осы уақытқа дейін мұғалім қой деп айтпаған ба бұларға? Ал, аман болыңыздар. Қойшы. Ал, той құтты болсын. Аман болыңыздар, класстастар. Шын ниетпенен, әзіл әзіліме, қалжың қалжыңмен, би биіме шын ниетпен түсінік келген сіздерге Алла разы болсын. Жаңағы алыс жолдағы за границу Финляндия, я, сол жақтан, сосын қай жақтан бар? Алматы, сосын сәлем айтып жатыр саған, братан. Алла разы болсын. Той құтты болсын. А? Өзі біле ма? Енді былай қылайық. Бөліп жарды демеңіздер. Той болғаннан кейін кезінде бір анда әңгіме бар еді ғой, атадан бата қалсын деп. Қазір атадан арақ, ай, арақ деп болған фото қалсын, саған қарап шатасып кеттім, братан. Ал, былай қылайық. Класстастар бөлек па? Былай қылайық. Класстастар күте тұрыңыздар. Өзім жеңгеммен, ағаммен жеңгем келіп тұр. Давайте құттықтап қояйық, естелікке фото түсейік, сый-сепат табыстап, орнымызға жайғасайық. 86-лар, қазір бәріміз сәл айналып тұрып фото түсеміз қазір, бәріміз. Қандай? Қойшы кім? Уля, жалмаң-жалмаң өткізіп құрсын осы жер бар ғой, аға. Фото түсіп алайық. Жібер. Так, енді қуғынбайлар, қуғынбай, класстастар. Бірінші фото түсіп алайық. Одан кейін барып банаға балалықтан фото түс. Жоқ. Ал, телефонмен бір фото түсіп жіберейік. Ана, любой тойда барғандай болады ғой, телефонға түсіріп жіберсе деген кісілер ше, фотографтардың түсіне кіретін жастар сіздер бар ғой. Кім? Өтірік өтірік түсіре сал. Болды, түсірмей қой, болды. Болды, болды. Ма, ма, ма. Ей, жаным, Ерекеннің әйелі ғой. Ерқанат, кімнің біреудің әйелісің ғой, жоқ, қойшы. Ал, маэстро, му... Рахмет. Болды. Бекер айтқан жоқпын мен, ұйқыдан ауыр тамақ ауыр болмаса. Өлең бар ғой. Уй, бір. Назарды назарды ортаға бұрайық. Класстастар, жаңа енді бір ән қойып бердік. Бірақ соны дейін қоймасақ та ренжімеңіздер. Барынша сіздер билесін дедік. Барынша сіздер асықпа тілек айтсын дедік. Келген қонақтардың баршасы 100%, 100% барлығы бүгінгі тойда отыр. Енді назарды ортаға бұрайық. Шын ниетпен осындай той сіздердің құрметтеріңізге, осындай той жұғысты болсын деген ниетпенен. 40-қа жетпегендер болса 40-қа жетсін, 40-қа жеткендер болса 100-ге жетсін деген ниетпенен. Не болса да осындай той әр шаңырақта болсын деген ниетпенен мен ортаға Нұрай ресторанының ұл қыздарының бастауыменен той бастар. Ауылдың тілімен айтқанда той бастар. Жібер. Таратылып береді. Сіздердің құрметтеріңізге той бастар. Ауылдың тілімен айтқанда майда шида. Жібер. Билеу керек, ойнау керек, ағайын, кеудеңдегі сонда ашылар сарайың, сарайың. Той тамағын той иесі бөліскен, досқа толы белі түзу маңайың, маңайың. Мен сәулелендім жағайын, жағайын. Болашаққа екі бала жол алсын, Тамамыздар. Орансан, ей. Маңдай ашық, жолы жеңіл жұп болып, несібесін үлесінен мол алсан, мол алсан, ей. Өмірлі боп, шүберлі боп көбейіп, уәдесін бере кетіп қол алсан, қол алсан, ей. Ойлап сіздердің құрметтеріңізге таратылған той бастардан ала отырыңыздар. Той құтты болсын, қуаныш құтты болсын. Осындай той баршаларыңызға, әулеттеріңізге, баршаларыңыздың шаңырақтарыңызға жұғысты болсын деген ниетпенен. Той құтты болсын, Теміртау. Ал, енді былай қылайық. Назарды ортаға бұрайық. Екі қолды аспанға көтерейік. Сәке, Сәкен, кесі. Бірдеңе айтамын. Екі қолды аспанға көтерейік. Кім көтермейді, сол көтермейді. Көтереміз. Сәкен қолды. Қазір Сәкен қазір былай жасайды жаңағыдай. Сосын былай қылады. Тақ бір шапалақ. Бәрі бір дайындалып алайық. Екі Сәкен күте тұр. Бір дайындалып. 1, 2, 3. Стоп! Сәкен, істе. Без музыка. Стоп! Қалай екен андай қылып тұрған? Зор ма? Зор екен. Кайфовать етеді, тойлар қарап тұрасыңдар ғой жерден. Ал, той құтты болсын, аға. Той құтты болсын. Ей, жаным әшейін. Аға, ана той беріп жатқан Сәкеннің әйелінің, күйеуінің әйелі қайда? Келсең, аға, шеше. Жаным әшейін. Ананайын. Бүгінгі кештегі осы жеңгем, ағам, Dorime, interimo ad appare dorime. Ameno, ameno, lancire. Қалби. Lanciremo. Қалби. Dorime. Ameno. O manare imperavi ameno. Dimere, dimere, marcirò. Marciremo. Мынандай аш, братан. Ереке, мынау сізге. Күшті. Шеше, мынандай қылсай. Әшейін. А, былай қылайық. Шеше. Аға, той құтты болсын, қуаныш құтты болсын. Қасық, вилка, арақ, рюмка, кола бәрін орнына қояйық. Назарды ортаға бұрайық. Назарды ортаға бұрайық. Бірдеңе сынбаса қарамайсыңдар ма? Қарасаңдаршы. Қараймыз. Бауырлар, туған туыстар, нағашы бөле жиендер, осында отырған коллективтер, класстас достар. Назарды ортаға бұрайық. Арақ шарапты орнына қояйық. Бүгінгі кештегі той беріп жатқан ағам мен жеңгемнің той үйлерінің әдемі ақ тілегін алайық, құрметті ағайындар. Одан кейін әрмен қарай билеймін дейтіндер биге шын ниетпен келген қонақтар подъездің алдына барған кезде сарқыттарың жыртылып қалмасын, аумин. Пакеттерің жыртылып қалып масқара болмасаңдар бар, зор болады да. Ойнап айтамын, әзілдеймін. Той құтты болсын. Бірақ тыныш қана, жаймен ғана кезек. Бірінші окорочканың бір аяғын аласың, бауырсақ бір аласың, қамыр ауқат бар, қамыр ауқат емес, бешбармақ бар, әйтеуір саласыздар, кеңіздір. Енді туылған күн Сәкен ағамдікі, жеңгем өз бастап құттықтап берсін. Одан кейін ұл қыздары келіңіздер ортаға. Ағам мен жеңгемнің ұл қыздары келіңіздер ортаға. Ұлдар дегенде кім вообще, кім екі қызың вообще өзің сияқты ұрысқан екен, а? Ойлап айтамын. Ал қыздар, кім балалар кішкентай ма әлі? Я онда жарайды, ол жігіттерге ештеңе демей ақ қояйық, өз өздерімен ойнап темекі шегіп, сыртта темекі шегіп тұрған шығар. Ойнап айтамын, братан. Ал былай қылайық. Бірінші қыздар тілек айтсын, мама жеңге өзі қоштап берсін, ағам өзі темекі шегесін, братан. Ал. Папа, туылған күніңіз құтты болсын, деніңіз сау болсын, мамамен жарқырап жүре беріңіз. Не істейміз? Папа, туған күніңіз құтты болсын, өмір жасыңыз ұзақ болсын, Алланың берген ғұмырын бақытты және шаттыққа толы болсын, жақсы күндер көп болсын, жаман күндер жоқ болсын, армандарыңыз Алланың қалауымен орындала берсін, және де менің мамамен бақытты болыңыз. Құрметті бүгінгі кешке жиналған қауым, барлықтарыңызға рахмет. Біздерді сыйлап келіп отқандарыңызға. Енді бүгінгі жиналып отқан себебіміз менің жан жарым Сәкеннің 40 жасы. Жасыңа жас қосыла берсін. Главный денсаулыққа, денің сау болсын, ауырма, отбасымыздың бақыты үшін аман бол, жұмысыңа табыстар тілеймін. Әр күніміз осындай бақытты, жақсы өте берсін. Достарың алдында абыройың биік болсын. Басқа не айтам? Бақытты болайық, мына балаларымыздың қызығын бірге көрейік. Алланың берген жасын жасап жүре бер. Бір жастықта қартаюды Аллам нәсіп етсін бізге. Туылған күнің құтты болсын тағы да. Барлық осы моменттен пайдаланып, осы ресторанның администраторына, ресторанның иесіне рахмет айтқым келеді. Осында қызмет етіп жүрген официант қызылдарға да рахмет. Видеограф Дина, өзіңе де рахмет, қызыңа да рахмет. Алла сыйласын, қызметтерің Алладан қайтсын. Диджейге де рахмет. Асаба, Азат, өзіңе де рахмет. Тойды керемет, күшті деңгейде өткергенің үшін. Енді кемшіліктер болса, енді кешірерсіздер, енді ол қанның қызында да ондай-ондай болып тұрады. Барлықтарыңызға рахмет сыйлап келгендеріңізге. Тек той деп жиналайық, сіздердің де үйлеріңізге осындай жақсы ниет тойларға барайық. Рахмет. Шеше, сен бар екеніңді ұмытып кеттің, братан. Балайық. Ей, жаным, әшейін. Мен Сәкен ағаммен әзілдескенім, өйткені бір тойдай ғана емес, қанша Бір тойда ғана емес, қаншама тойда кездесіп жүрік, бір-бірімізді көріп жүрік. Бірақ Енді Сәкен ағамызбен бөтен емеспіз, қаншама тойда кездесіп жүрік, сол тойлардан көріп кеше осы інім тойда қызметте болсаң, мен туған күн отырай. Ағамның тойында қызметке келген жайымыз бар, құрметті ағайындар. Енді екі қызы, жеңгем вообще шеше, вообще бар ғой, помадан өлтір қақтан алдың. Ал, аға, өзіңіз әдемілеп шын ниетпен келген қонақтарға, жеңгеме, қыздарыңызға, былай айтқанда шын ниетпен жиналған барша қонақтарға шіріп жүріп тілек айтшы, братан, өтініш. Өйткені мына жақта көрмей отқан бажаларың бар, көрмей отқан қонақтар бар. Класстастардан бастап былай кезек-кезек рахмет айтып шықсы, братан. Стоп! Болды. Кеш жарық. Баршаңызға рахмет, класстастар, үлкен рахмет. Барша қонақтарға рахмет, бажалар, апалар. Қайсысы тағы ағаларым, қарындастарым, жиендерім, рахмет бәріне. Қарындастарым, күйеу балдарым, баршаларыңа рахмет келгендеріне. Қарындасым, рахмет. Міне барша келгендеріңізге рахмет. Той қалай болды? Көңіл күй қандай? Міне Нұрайдың администраторына үлкен рахмет. Азат айтам қазір, тоқтайды, жыламайды. Сосын өзім семьяма қызғанамын мен. Қыздарыма күтпеген жағдай болды, мен мүлде күтпедім, бірақ ойлаған едім, осындай қыла ма бұлар, неге дайындалмайды? Рахмет үлкен, рахмет, балама рахмет. Азат, саған да үлкен рахмет. Өте зор болды, рахмет. Көңілді болды. Көңілді болды ма? Баршаға рахмет. Видеоға түсіріп жүргенде официанттар, қызметкерлер, бәріне рахмет. Ау, фотограф. Үлкен. Рахмет, ал, теміртаулықтар. Той құтты болсын, қуаныш құтты болсын. Бүгінгі кештегі шын ниетпенен сіздердің жақсылықтарыңызға жағаласып келген ағам мен жеңгемнің шашбауын көтеріп келген өзімді таныстырып өтейін, құрметті ағайындар. Өзім осы Теміртау қаласының жігіті боламын. Әй! Адам нервына тимеңдер! Милиция шақырып беріп жіберемін қазір. Алла разы болсын. 86 класстастар, сіздерге бөлек респект. Алла разы болсын. Коллективтер, жеңгемнің туыстары, Алла разы болсын. Қалбибі, қойшы. Алла разы болсын. Туысқандар, бауырлар, баршаларыңызға Алла разы болсын. Бүгінгі кештегі шын ниетпенен сіздердің жақсылықтарыңызға жағаласып келген өзімді таныстырып өтейін. Өзім есімім Азат, әкемнің аты Бағдат, руым кіші жүз, жетіру Керейт болады. Бүгінгі асабаларыңыз бір бастан. Есімім Азат, әкемнің аты Бағдат, руым кіші жүз, жетіру Керейт болады. Бүгін Азат, әкем Бағдат, руым кіші жүз, жетіру Керейт. Рас. Азат қой. Сол. Бағдаттың баласы, баяғы ауылда, Өзбекстандағы Аяудықтағы Бағдаттың баласы ғой, 73-тегі. Сол. Ал, сөйлейсің ба? Атың кім? Ерхан. Кімнің тойы? Папаның. Папаң аты кім? Сәкен. Кім баласысың? Әжін. Папаға тілек айтамыз, ма? Өзің. Папа, туған күнімен, аман бол. 40 жаспен құтты болсын. Күшті бол. Жұмыста жақсы бол. Рахмет. Әке өзің ғанасың, тек өзіңмен бақытты ғой анашым. Өзі кимей киіндірген баласын. Әкеме қошемет соңында. Қорықпайтын қиыншылық қайғынан. Тектілік пен тәрбиеге. Мә, кім шеше бар ғой, тойды басынан бастайықшы. Бәрі ішіп алып қызығып жатыр ше кәдімгідей. А? Давай. Қой, жын ба, қайтайық үйге. Ертең понедельник емес па? Ал, илахи әумин. Той құтты болсын. Қуаныш құтты болсын. Аман болыңыздар. Енді рұқсат болса, ағам мен жеңгемнің шын ниетпенен жайған дастарханына қош келдіңіздер. Тойларыңыз сағаты құтты болсын, қуаныш құтты болсын. Бүгінгі кештегі енді техникалық ақаулармен өзімді таныстырып толық білдіре алмадым. Есімім Азат, әкемнің аты Бағдат, руым кіші жүз, жетіру керейт болады. Бүгінгі асабаларымыз қара тамырға жем болады. Бір сөзбен айтқанда сегіз қырлы, бір сырлы асаба Азат, Бағдат деген інілеріңіз осы болады. Рахмет, Теміртау, той құтты болсын. Stay on my mind, think about you all the time. Got to get to know you well. If you kiss, then I will tell. You stay on my mind, think about you all the time. Got to get Мен өстіп қуамын арасында. Ал, илахи әумин. Қол жайып жіберейік. Кімнен аламыз? Бажам. Бағана коллективтен, одан кейін бажа. Мен басқа жүрген тойларда ылғи үлкендерден алатын еді да. Ал, бажеке қайсысы? Ана, өзінше отырған бажадан аламыз ба? Ал, бажеке. Кешірім сұраймын. Әумин. Как, как болсын? Қол жайып жіберейік. Илахи әумин, бүгінгі тойдың соңғы әдемі ақ батасы. Келген барша қонақтарға қош келдіңіздер деймін. Тойларыңыз тойға ұлассын, Сәкен, өмір жасың ұзақ болсын. Жайған дастарханның кеңінен жайыла берсін. Бала шағаның қызығын көре көр. Әумин. Мына домалақ зор екен. А! Қуаныш құтты болсын, той құтты болсын. Келесі тойда, келесі қуаныш, давай, аман болыңыздар. Теміртау, келесі тойда жолыққанша аман сау болыңыздар. Сіздермен болған мен Азат Бағдат, той құтты болсын. Ешкімнен жаңылмаған әдет ғұрып дәстүрден тұғырымыз мықты болсын қазағым. Құлағына ақ дастархан жайнатқан ақын жырау сал серік.